Алматыда жер үй өртеніп, бір адам тірідей жанып кетті. Құтқарушылар оңбай күйген 59 жастағы әйелдің өлі денесін үйінділердің арасынан тапқан. Ал күйік шалған марқұмның ұлы ауруханаға жеткізілді. Көршілердің айтуынша, анасы мен баласы қосылып ішеді. Тіпті олар лапылдап жанған баспанадан қашуға да шамалары болмаған сыңайлы. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Тілсіз жау түнгі сағат 10-дар шамасында тұтанып, екі бөлмелі баспананың шаңырағын ортасына түсірген. Соны 1965 жылдары ағаштан салынған үй қызыл жалынға әпсәтте ораныпты. От тұтанғанда баспана ішінде екі адам болып, оның біреуі тірідей жанып кетті. Оңбай күйген 59 жастағы әйелдің өлі денесін құтқарушылар үйінділердің арасынан тапты. Ал аяғы күйген марқұмның ұлы ауруханаға жеткізілген. Өрт сөндірушілер қызыл жалын күш алып, дес бермей тұрғанда оқиға орнына жеттік дейді. Соған қарамастан тілсіз жауды жарты сағатта ауыздықтапты. Өрт сөндірушілер жеткен кезінде үйдің шатырының төбесі ойылып түсіп қалған. Барлық жұмыстарға 17 ішкі құрам адам және 4 бірлік техника жұмылдырылды. Көршілердің айтуынша күлге айналған үйдің адамдары ішімдікке салынған. Күні түні думандатып, арақтан ауыздары құрғамайды екен. Айтты пожарды, бәріміз шықтық та. Сосын барып агроттан су шашып көрдік. 5 жыл болды. Шетін адамдар ғой бұл орыстар. Уже 5-ші ма 6-ші рет өртеніп жатыр үйлер. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Көршілердің болжамы бойынша от темекі тұқылынан тұтануы мүмкін. Ал отқа оранған баспананың сау тамтығы жоқ. Ішіндегі дүние мүлік те күлге айналған. Сымбат Ғалымбекұлы, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.